Сырым ауданында мәдениет қызметкерлері салт-дәстүрді жаңғыртуға үлес қосты. Ұлы дала қонлығы атауымен өткен жарысқа 12 команда қатысып, атқа міну балыға олаудан сынға түсті. Байқау Ұлы даланың жетіғыры мақаласы аясында ұйымдастырылып отыр. Ерекше сайысқа 12 ауылдық округтен 24 мәдениет қызметкері қатысты. Әуелі үміткерлердің ат абзелдерін ер тоқым, үзенгі, айыл, жүген, ноқта, шылбырды танып білуісін алды. Кейін атшанаға ат жегіп, ептілігін көрсетті. Өткені жылғына қолға үйрету атқа міну мәдениеті Ұлы даладан тарағаны дәлелденген. Бүкіл ауруға ем, жылқының саумалы. Сондықтан енді болашақта осы алдағы уақытта, баршаңызды сол жылқының қадір қасиетіне қонып, жаңағы тек қана етін жеп қана қоймай, сол сауып, сүтін ішсек саумал деп ойлаймын. Шидерді өзені жағасында жиналған командалар кейін балық аулаудан сынға түсті. Ойы қойып, қармақ салды. Төл құндылықтарды дәріптеуде мәдениет қызметкерлерінің орны ерек дейді қатысушылар. Бүгінде Сырым ауданындағы 14 мәдени ошақта 65 адам еңбек етеді. Ер қанаты ат деп, әрбір алаш ұлы жылқы малын әрбір сөзімен сабақтастыра байланыстырған. Сондықтан да осы ер азаматтарымыз жылқы ерттеу мәдениетін біле жүрсін деп, біздер мәдениет қызметкерлері өз саламыздың барлық округтағы мәдениет қызметкерлерін жинап, сайыс ұйымдастырған болатынбыз. Байқау Ұлы дала құндылығын әркімнің санасына сіңіріп, жадында жаңғыртуды көздейді. Айта кетейік, атқа міну сайысында Батырғали Ихсанов алдына жан салмады, ал балық аулаудан жеті қазына тобы үздік атанды. Гүлден Аюпова, Дәурен Қажахметов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.